шымкентте мектеп оқушылары желтоқсанның он үші он төрті он бесі күндері онлайн режимде оқиды бұл туралы қалалық білім басқармасының баспасөз қызметі мәлімдеді онлайн оқу режимі ауа райының қолайсыздығына байланысты енгізіліп отыр шаһарда ауа температурасы күрт төмендеп күндіздің өзінде минус он бес градусқа дейін суытты ал түнде жиырма градусты көрсетуде осыған байланысты балалар үйден шықпай дәріс алады мереке күндерінен кейінгі сабақ үрдісі әлі белгісіз ауа райына байланысты алдын ала ата құла... аналар құлақдар етіледі